келесі 24-те 4 альфа және бета бұрыштары бірінші ширекке тиісті. Және синус альфа 5-тен 3-ке тең, косинус бета 3-тен 1-ге тең дейді. Онда бірінші синус альфа плюс бетаны табу керек дейді. Бірінші синус альфа плюс бетаны табу үшін мен мына формуланы аламын. Синус альфа плюс бетаның формуласын ашам. Яғни ол менде синус альфа көбейтемін косинус бетаға тең. Және плюс косинус альфа көбейтілген синус бетаға тенге, мына формула бойынша мен ашып алдым. Енді менде қараңыздар, синус альфа 5-тен 3-ке тең дейді. Яғни просто орнына қоя салам. Синус альфаның орнына 5-тен 3-ті қоям. Косинус бета менде неге тең? 3-тен 1-ге тең. 3-тен 1-ге тең. Плюс енді мына косинус альфа менде берілмеген ғой, а? Косинус альфаны біз өрнектеп аламыз мына жерде. Қараңыздар, косинус альфаны қалай өрнектеймін? Косинус альфаны табу үшін косинус альфа менде формула бар еді ғой, а? Косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа тең 1 деген. Осыдан 1 минус синус квадрат альфа деген формула бар еді ғой, естеріңізде ма? Сонда косинус альфа менде неге тең? 1 минус синус квадрат альфа, міне 5-тен 3. 5-тен 3-тің квадраты. 5-тен 3-тің квадраты. Яғни 1 минус, так, 5-тің квадраты 25, 3-тің квадраты 9. Ортақ бөлімі 25, мынаған толықтауыш көбейткіш 25-тен берем. Сонда бөлімінде 25, мына жерде 25 минус 9. Бірден жазайықшы, 16-ға тең, иә? Сонда менде не шықты? 16-ның түбірі 4, 25-тің түбірі 5. Значит, менде косинус альфа, достар, 5-тен 4-ке тең. Косинус альфаның орнына 5-тен 4 жазам. Көбейтем. Синус бета менде жоқ, иә? Синус альфа бар. Синус бетаны табу үшін мен 1 минус косинус квадрат бетаны алып тастаймын формула бойынша, иә? Енді 1 минус косинус бета, мұны берілген 3-тен 1-дің квадраты. Бірден жазайық, квадратта жіберсек 9-дан 1 болады. Так, енді 9, мынаған 9-дан берем. 9 минус 1. 9 минус 1. Менде 9-дан 8 шығады. Так, 8-ді мен 4 көбейту 2 деп алатын болсам. Қараңыздар, 9. 4 көбейту 2 деп алсам. 9-ның түбірі менде 3, 4-тің түбірі менде 2, 2-нің түбірі 2, 2 түбірі 2 бөлу 3 болады. Яғни мен мына жерде синус бетаның орнына нені жазам? 2 түбірі 2 бөлінген 3-ті жазам. Түсінікті болып жатыр ғой, достар. Тен енді бұл қарапайым арифметика, осын шығарамыз. Мына 3 пен 3 қысқарады, бізде 5-тен 1 шығады. Мына жерде 5-ті 3-ке көбейтем, плюс 15. Мына жерде 4-ті 2-ке көбейтем. 8 түбір 2 болады. Так, ортақ бөлімі мынаған 3-тен беретін болсам, ортақ бөлімі 15. Сонда 3 плюс 8 түбір 2 шығады екен. Келесі екіншісі синус альфа минус бетаны табу керек. Так, мына жерде мен мынаны не істеп қояйын, сіздерге мына синус альфа мынаған тең, косинус бета мынаған тең. Мына косинус альфа менде 4 бөлінген 5-ке тең, синус бета дегенім 2 түбір 2 бөлінген 3-ке тең. Тауып алдық, иә. Так, синус альфа минус бета дегенде мына формуланы жазамыз. Синус альфа минус бетаны ашамыз. Синус альфа көбейтемін косинус бета минус косинус альфа көбейтемін синус бетаға тең. Так, енді менде мына жерде мәндерінің бәрі бар. Тек орнына қоя саламын. Синус альфа деген менде мына берілгенде 5-тен 3-ке тең. Орнына 5-тен 3-ті қоямын. Көбейтемін косинус бета деген 3-тен 1-ге тең. Минус косинус альфа деген міне тауып алдық, 5-тен 4-ке тең. Көбейтемін синус бета дегенім ол менде 2 түбір 2 бөлінген 3-ке тең. Так, шығарамыз. Мына жерде 3 пен 3 қысқарады, жаңағы 5-тен 1 болады. Минус мына жерде 4-ті 2-ке көйтсем 8 түбірі 2 болады. Бөлінген 5-ті 3-ке көйтсем 15 болады. Ортақ бөлімге келтіріп жібереміз. Тағы да мынаған 3-тен беремін, мынаған 1-ден беремін. Сонда 3 минус 8 түбір 2 шығады екен жауабы. Келесі үшіншісін көрейік. Үшіншісінде менде косинус альфа плюс бета беріліп тұр, иә? Косинус альфа плюс бета беріліп тұр. Так, бұл менде формула қандай? Косинус альфа көбейту косинус бета. Косинус альфа көбейтемін косинус бета. Минус синус альфа көбейту синус бета. Синус альфа көбейтемін синус бета. Орнына қойып шығайық. Косинус альфа деген менде 5-тен 4-ке тең. Көбейтемін косинус бета деген менде 3-тен 1-ге тең. Синус альфа деген 5-тен 3-ке тең. Синус бета деген 2 түбірі 2 бөлінген 3-ке тең. Так. Мына жерде 5-ті 3-ке көбейтіп жіберемін 15.
4-ті 1-ге көбейтсем, 4. Минус 5-ті, на жерде 3-пен 3 қысқарады, е? Сонда 2-ті 1-2 бөлемін 5. Так, енді ортақ бөлімі енді 15 бізде. Мынаған 3-тен келеді, мынаған 1-ден келеді. Сонда 4 минус, итак, 2-ні 3-ге көбейтсем, 6-ті 1-2 болады. И соңғы, 4-ші. Косинус альфа минус бетаны табамыз. Так, формула. Косинус альфа минус бета. Мына формуланы жазамыз. Косинус альфа көбейтемін косинус бета плюс синус альфа көбейтемін синус бета. Так, косинус альфа менде 5-тен 4-ке тең, көбейтемін косинус бета менде 3-тен 1-ге тең плюс синус альфа дегенім 5-тен 3-ке тең. Көбейтемін синус бета деген менде 2-ті 1-2 бөлінген 3-ке тең, е? 2-ті 1-2. Так, енді мынау деген достар, мынау дәл мынау ғой, тек қана мынау плюс мен, мынау минус мен беріп тұрса, менде жауабы мынау шығады, е? Мынау дәл мыналар шығады қазір. Мына жерде просто 4 плюс 6-ті 1-2 бөлінген 15 деп бірден жауабын жаза салайық, е? Мынау көрдіңіздер ма, мынау бәрі бір-бірдей келе жатыр, тек қана мына жерде минус, мына жерде плюс, сондықтан жауабы дәл осындай болып шығады, тек мынау плюс, мынау минус.